бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ассаламу алейкум аға. Уағалейкум ассалам. Ал армысыздар, көрермен, тыңдарман қауымдар. Аға, бір мәселенің басын аша алайық бірден. Жаңа орысша түсіргенімізді біраз адамдар сынаққа салып жазып жатыр. Соны енді біз жайдан жай емес, оны орысша шығарамыз деп тілімізді бұрап, жаңа орысша сөйлеп жүрген. Сол мәселені айтып кетсеңіз. Неден біз орысша шығардық? Жалпы бұл енді қазіргі таңдағы мына біздің қазақ халқының осыны өзімізді енді қанша дегенмен бізде мына тіл қуаты өте жетілген халықпыз әлем бойынша. Тіл қуаты жетілген болғаннан кейін біздер кез келген мына әлемдік тұрғыда бізден 250-300 жыл бұрын мына дамып кеткен рухани түрде тіл білімі дейді ғой, сол ақпараттарды біз сол қалпында алуға қабілеттіміз да. Олардың 250 жыл меңгерген біз бас аяғы бір 25 емес 2,5 жылдың ішінде меңгере аламыз. Өйткені бізде діл деген бар. Діл деген ол қандағы мынау қабылдау адамның осы компьютерлерде файл дейді ғой, мынау жесткий дейсіз, сол сияқты біз сондай бір дамыған сондай халықпыз. Бірақ енді соны біз жоғалтып алдық рухани жағынан. Енді біз осының қазіргі жағдайда біз енді рухани жағынан емес, біз мына жандық тұрғыдан биік халықпыз әлемнен. Мінекей жандық қуан. Енді бұның ал рухани білім мына еврейлерден бастап, тәураттан бастап, бүкіл забур бар, оның бәрі еуропалықтарда. Осы исламнан кейінне осы біздің әл фараби атамыз, әл хорезми бар, ибн сина, осының бәрі айналып келген тіл білімі еуропалықтарда дамыды. Олар кәдімгі өнерге, білімге айналып үлгерді. Сол өнер білім оларда болғаннан кейін, ол рухани негіз соларда болғаннан кейін, қаншама әулиелер өткеннен кейін біз рухани тұрғыда біз орыстан ешқашанда биік бола алмаймыз. Өйткені ол рухани деген тек қана біз жаңағы аллаға құлшылық жасап жаңа бір намазымызбен емес қой, біз ислам намазын мақтанамыз. А ол сол тұрған мына алланың түскен сөздерін, алланың түскен сол мынау бүкіл қуатын біз жаңағы осы өмір шаруашылыққа айналдыруымыз керек, өмір сүру тәсілдеріне. Міне ол жағынан қарағанда біз оны әлдеқайда біз мына жалпы жан тәнді рухани тұрған түсінуден біз еуропалықтардан төменбіз. Төмен болғаннан кейін қазір біз өзіміз мына жандық тұрғыдан жоғарымыз. Қазір біз осындай жағдай жеткеннен кейін біз шында мына алған тез арада меңгерген өнерімізге, салған қалдарымызға, мерген шалқымыз мас бола бастадық. Яғни оқ өтіп кеткен дейді ғой, қазақ халқының осындай оқ өтіп кеткендік пайда болды да біз өзіміз енді бізден ақыл айтуға құмарымыз, бізден артық білімді ел жоқ, бізден артық керемет ел жоқ деп біз әлемді қазір бұрынғы дамығанын менсінбей тіптен тарихты бұзуға айналдық. Яғни екі ортада үзуге айналдық. Енді бұл жоқ, мен аяқтап кетейін бұны. Сондықтан бұл жердегі біз енді әлеммен жалғанып тұрмыз. Біз бар 200 нәсілдік белгі бар. Сол нәсілдерді Алла тағала бізге мысалы ең төменгі топтарды Қытай арқылы келген, біз Қытайдан бас тартып отырмыз. Біз Қытай арқылы мына төменгі нәсіл ғой, жәндіктер әлемімен қуатты бүкіл мына азиялық қуаттар біз қытайлық аралымыз. Мынау орта азиялық қуаттар бар, біздің ислам әлемдері бар, мына Иран, Пакистан, мына қызылбастар елі бар, индиялықтар, осылардың бәрін біз мына арабтар арқылы аламыз. Көрдіңіз бе, біз мына арабтар, оның өзі бейімделіп біз арабтарын тікелейміз. Біз түріктер мына ирандықтарын аламыз бір жағынан. Бейнеленген түрде масхабтың да солай пайда болғанының өзінде де осындай тарихтың мәні бар. Ал енді мына Франция, Еуропа бүкіл қаншама дамыған Америка елдерінен біз онан дұрысы біз ең несі қосылысылардың бәрін елек, екі ортада тұрған біздің елегіміз орыс халқы. Яғни орыс халқынан еленген біз ақпаратты біз тікелей алуымызға болмайды, еленген ақпаратты алуымыз керек. Міне осыдан пайда болады да қазіргі жағдайда біздің осы рухани қадымызды баға беру үшін қазір қазақ елінде болып жатқан мына жан ғылымның жоғары бағасын орыс халқының осы біз жан ғылым меңгеріп олардың өзінің баға бергені дұрыс мінекей. Сондықтан мына орыс тілдерін біздер бұл мына біздің қазіргі орысша екеуміздің неғымыз ол мына қазақтың ішінде орыс болып кеткен қазақтарға түсіндіру емес. Олар түсінсе түсінеді, түсінбесе қойды. Өйткені қанында қазақ тұр ма, олар өздері үшін меңгеру керек та қазақын. Оларға бір жан ашығандық емес. Бұл жердегі біздің арамызда жүрген орыстың небір керемет осы текті азаматтары бар, ел басқарушылары бар, ғалымдары бар, солардың құлағына жетсін деген ғана да. Сондықтан мына көрермен қауымдар оны бір басқаша түсініп кәдімгі өздерінше жалған намыс оянып жатыр да қазақ тілін өйтіп бұрмалап сөйтіп отырып жатыр. Біз қалай да оны солардың құлағына жеткенше, Путиннің құлағына жеткенше, осыны біз біздің ата жолымыздың бар екен. Халықта осындай рухани, қазақта рухани құндылық бар екен. Қазақ тілінің құдіреті
осы мына біздің жанығымызда тұрғанын біз қалайда дәлелдеуіміз керек. Қазіргі мына болып жатқан аласапыран елбасымыздың рухани жаңғыру деген жолдауы бұл дер кезінде болмағанмен де кеш болғанмен де бұл нақты осы берілген осы қазіргі заманға бірдіне, бірақ оны сол қалпында көшірме алып кәдімгі ұрандап кетіп біз өзіміз бүлдіріп жатқанымыз оны Құдаймен ақылдасып жүрген дұрыс та, ал Құдаймен ақылдасуды біз енді христиандардан, Інжілден аламыз. Жақсы аға, енді деген көрермендерге түсінікті болған шығар, өткен деген аға біраз уақыттан кейін осыны орысшаға аудару керек деп жүргеннен кейін мен бір күні таңертең азанда бір оянып кетсем, сіздің айтқан сөздеріңізді жаңағы орысша аударып жатыр екенмін. Сондықтан сондай ой келді бір орысша шығаратын. Сондықтан болашақта кейбір тақырыпқа, нақты тақырыпқа шығып тұрамыз орыс тілінде. Сондықтан бізге ренжімеңіз, түсінікті көзбен қарайсыз ғой деп ойлаймыз. Иә, сонымен бірге мынау қазіргі тыңдап алып үн-түнсіз іштей қазіргі қазақта біздің тағы бір дертіміз бар да. Бір нәрсені көрсек, ой мынаны оқығаным мен білемін дейді да өзінің ішінен шығармайды мінекей. Ал енді сол оқыған білгенді бөлісу, осы қазіргі осы мына Айболат бар, мына сайтты басқа жүргізіп отқан Елдан бар, осы мен қазақтан екі азамат көрдім де осы көмек бердім. Яғни біз мына кеңтімізге ақпараттық түрде қалай да болса біз халыққа өзіміз ата дәстүріміздің мына қазір беймәлім ішкі сырларын түсіндіруге тырысуымыз керек. Халықты әлде де мына адастырушылар көп, небір көріпкелдер көп, небір қазақ болғаннан кейін бізде өзіміздің арамызда неше түрлі қасиеттер бар, осылардың бәрі көбісі ібілістің қақпанына түскен. Біз енді соны мына заң жүрінде тыйым салып пәлен істеуге болмайды, ана салафиттен қашуға болмайды, қашу керек, бұғу керек, бәрін түрмеге тығу керек деген бәрін өзіміз қазақ осының тоқтату керек. Біздің бұл жерде ақыл басымдылық керек та, халықта мынандай қорқынышты алып тастау керек та. Халық егер де осы дін деген не, дәстүр деген не, жалпы осы жан ғылымы не, өзін өзінің тәрбиесін бәрін меңгеретін болса, бұлардың бәрі әшинақ бір ойыншық болып қалады да. Елдегі мына терроризм бүкілінің әшинақ, олар өзін өзі жоғалып кетеді. Ол үшін мінекей халыққа біз ақпараттық түрде өзіміздегі бар нәрсені өзімізді өзіміз тануды үйретуіміз керек. Бүгін мен YouTube-тан бір не көрдім, видео көрдім, мықты видео деген. Өз баласын өлтірген жаңағы сол өспірімді әкесі кешіреді. Өткені айтады. Жаңағы сен кешіре, мен баламды өлтіргенсің. Мен жаңағы шайтан азғырғаннан сен істеп тұрсың соны. Сондықтан мен кешірем дейді де. Өткенінің өзі тақуалы жаңағы қажылық адам ау деймін. Шетелдік бірақ. Он сказал: «Я обвиняю шайтана, который сбил тебя и направил на совершение этого преступления. Я не виню тебя, я не злюсь на тебя». И тогда убийца Рефолд и отец нашего убитого брата Джитмуди обнялись и зарыдали. И это, мои братья и сестры, это показательный урок того, какое бывает прощение. Субханаллах, мы должны учиться на этом примере. Да смилуется Аллах над отцом Салахуддина. И в конце я хотел сказать: часто происходит так, что мы не можем простить своего близкого человека. Муж не может простить жену, жена мужа, близкие друзья, родственники, братья. Они таят злобу у себя глубоко в сердце и не могут простить в ситуациях, которые гораздо проще и легче, чем это. Вы посмотрите, этот человек должен быть для нас примером. Бұнда қазақта мындай мақал бар: алдыңа келсе атаңның құнын кешір дейді. Қазақ халқы сосын мынау Інжілде мына Иса пайғамбарымыз айтқан: сендер Құдайдан кешірім сұраған кезде, о Құдай, біз бір бірімізді кешірген сияқты сен де біздің күнәмізді кешір деп. Яғни күнәдан ақталудың ең бір төтен жолы сенің мына атаңды өлтірген болсаң қандай, соны кешіре біл де. Соның жаңа біз қазір қазақ халқында бір кекшілдік, біз орыспен кектесеміз, баяғыда біз қырып тастаған еді пәлемен кектесеміз, осының бәрі не, ол осы шайтанның салғаны. Яғни иманның әлсіздігі. Ол қазір мысалы иман Европа халықтарында, жаңағыдай халықтарында бізден гөрі әлдеқайда биік. Бізде неге қазақ халқында мына имансыздықтың өзі, біздің ең бір мына осалдық жерлеріміз бар, осындай кекшілдігіміз, өкпешілдігіміз, ағайын туған бір атымда сағиға қарап бір бірімізге ренжитініміз, сосын мына біреуге ақыл айтуға құмарлығымыз, осындай бір сосын сенгіштігіміз бар. Кез келген біз білімге қағазға бетінде жазылса осы елбасымыздан бастап осының бәрі кереметтей сене саламыз, Құдайға сенбейміз, осы білімге Құдайдай сенеміз. Осылардың бәрін енді көбейтушілер бар. Яғни бұл енді бұның астында жасырын жамандық тұр ғой. Құранда айтылған: сендердің жақсы көрген нәрселерің ішінде жамандық тұр, жек көрген нәрселерің ішінде жақсылық тұр деген.
керінше біз мына жек көрген ішіндегі жақсылықты көбейтудің орнында, біз мынау осы жақсы көрген нәрселердің ішінде отырған жамандықты көбейтуге қазір партия саясат құрып осы халықты білдіріп жатырмыз. Ал біздің мынау тұрған мынау қазіргі мынау салафи уақыптың бәрі қазақ балдары ғой, олар неге оның ішінде жақсылықтар, олар Алланы тануға деген бағыт алғандар ғой. Соған біз дұрыс жолға салуға ақыл берудің орнына біз оларды қайта жамандығын көбейтіп жұртқа әшкерелеп, керінше ол жамандық оның көбейеді, оны біз жариялаған сайын. Жақсы аға, енді деген маған да хабарласып жатқан адамдар көп аға, сізге сәлем айтып. Кейбіреулері ренжіп жатыр, кейбіреулері рахметін айтып жатыр. Ренжіп жатқан адамдардың біреуін айтып кетейін. Бір тақырыпта сөйлесеген дейді. Бір тақырыпта сөйлесеген, өткені сізден төгіліп жатқан жаңа ақпаратты мен жаңа бұрмалап бір неге неткім келеді, бірақ деген бір тақырыпта сөйлесеген деген сондай ұсыныс бар. Сосын екінші бір не, бір хабарласып айтты, ренжіуін жаңағы аққумен кездесу деген бір шығардық қой. Сол видеодан кейін хабарласып бір кісі айтады. Енді деген не сонда деген жаңа ақылда жүрек ашылғаннан кейін қазір ақылынды кетіп қалды ғой арамыздан. Енді одан кейін жүрек адамда ашылмай ма дейді. Сонда ренжіп айтып жатыр. Енді бірінші жаңа бұл тақырып туралы деген кезде жалпы көп адам ақылдың өзінің шамасына қарай солай бағалайды. Шынында мынау құрбақаға әлемді ол құдықтың ішінде тұрып, ол сені әлемнің бүкіл онан бас кеңдігін ол құрбақа ешқашан да оны көре алмайды да, оны түсінбейді де. Мына құрбақалық ақыл дейді ғой, жәндіктің ақылы. Сол сияқты енді мына қазіргі біздің масхабшы дінші мына жастарымыз жасы 40-қа толғанша оның ақылы толмайды, қана қаншама қара қуаттар жұмсау керек. Оларға біз қалай айтқанмен де ол түсінбейді. Оны шәкәрімді атам айтқан, мас күнінде насихат айтпа деген. Яғни жас деген мастық қой. А біздің тақырымызға жазып жатыр ғой жастар. Иә, жазып жатыр көп. Жұмдар деп шығады қайда. Енді дұрыс сөйтіп олар болып күнәні арқалауға неғой. Бірақ біздің мақсатымыз қазір мына жастарды бұлай сұрақтарына жауап беріп тәрбиелеу емес. Әркім өзінің біреу қателігіменен, біреу немен өмірден тәжірибені үйрену керек. Өзі жауапты өздері өмірден іздеп табу керек. Оны жетілей беруге болмайды, онда бір иттен жаман болып кетеді да, бір соған үйренеді. Біздің қазір мақсатымыз мына жоғарғы мынау ақылы жетілген, ел басқарған, осы ізденіп жүрген адамдарға арналады. Олар кейін көлемде, яғни мына біздің айтып жатқан тақырыбымыз жалпы айналып келгенде, шындығына келгенде, әлі қазіргі біздің тақырыптарымыз көтеріліп жатқан, ертең 5 жылдан кейін осы халықтың бір 30-40% түсінетін болады. 35 жылдан кейін 100% түсінетін болады. Бірақ біз 35 жылға дейін, 5 жылға дейін қарап отырмаймыз ғой. Әлде де қазіргі айтылмаған нәрселер көп. Оны айта алмай жүрміз. Айтайын десек, шындығында оған күнәлі кім, мына кедергіде мына көрермен қауым, тыңдарман қауым сіздерден болып жатыр. Мен қазір мына сайттарды бақылап отырмын. Мына сайттар ақылын жазушыларымыз бар, философтарымыздың бәрі ақыл ойы әлі жетілмеген. Біз модернизация сарнаны деп мына ұйып отыр. Сол ел басқарушы, соны басқарушы, сол мына рухани жаңғыртушылардың өзінде мысалы қарапайым ғана жетелік қабілет жоқ. Жетелік қабілет сол енді ел басқарушылығы болмағаннан кейін оны айыптауға болмайды. Себебі неге? Біздің қазақ халқының философия мектебі яғни өзін жоғалтып алған. Бұрынғы маңызын, бұрынғы ізін жоғалтып алған. Екінші жақ мына жүрек ашу деген мына бұның енді Алла тағаланың хикметі қазіргі мына аққусын қарлыдағы жүрек ашуы ол жалпы мына әулиелікпен мына інжілден беріп мынау адам атадан беріп жатқан адамның құдайға жақындау арқылы жүрек көзін ашу дейді да маңдайын көзін ол бөлек нәрсе. Ол әр кез келген адам өзінің маңдай көзін жүрек көзін ашып сол мынау тылсымға ене алады, көре алады, көріпкелдік қасиет, бақсы, балгер, бүкіл болмысын қарап жатқан мынау әулие әмірлік абыздықтың бәрі ол мына санаға салу, көкейге салу, жүрек көзін ашумен байланысты. Яғни адам көрісін түгендеу, оның бас пен аяқтың ағаруымен байланысты. Ал енді көп жағдайда осыны аққусын құтарылған, аққусын қаларын қазір 90% өздері де түсінбейді. Бұл жүрек құлағын ашу, яғни табан арқылы бар ғой, мына ертегіде бар ғой, мына құлақ жата қалып жер тыңдап жердің жер арқылы бүкіл не болатынын оқиғаны білетін. Сол сияқты жер ана арқылы мына жер ана рухы арқылы жалғанып осы бүкіл тылсымдық ақпаратты алу, яғни ұрланбайтын ең таза ақпарат сол мына табаннан келу керек. Бірақ керісінше қазір оның бәрі көбісі табандар ажырақ болған. Сосын мына кәдімгі кеңістіктен адамның өзінің жаңағы айтқан өрісінен ақпарат алады. Яғни экстрасенстің бір сондай бір түрі бізде дамыды. Мына қарабақсылықтың осы Еуропа. Сонан кейін қазір халық
мына Құранның үнін ести алмай жатыр. Сол Құранның үніне жалғанып тұрған бізде 9 ақыл ғана сұңқар бар. Біз соны көбейте алмаймыз жатырмыз. Қайта бізді енді өйтіп сынап, өйтпей, бүйткен қайтып болса үлес қосу керек те. Кез келген ағылдың кезінде ашылған ақыл сұңқарлар болса, біз соны солардың ішінен қайтадан дайындап Құран үніне жалғауды үйрете алар едік те. Мінекей, қайта соған ақыл сұңқарлар өздері сол намыстанып, түбі біз соған келеміз. Тағы жүрек ашу деген бізге үкім түсті. Кезінде 7 қазақ халқынан 7 еркек осы жүректің көзін жермен жалғайтын, жүректің мына құлағын жермен жалғайтын қасиет беріледі, ағылдық қасиет. Соны меңгеруге жарысу керек мінекей. 7 қалада соған байланысты оның дәлелі 7 қалада өзінің бұлағы ашылады. Біреу Алматыда бар, біреу осы енді Астанадан ашсақ па дейміз. Енді тағы қалғандай қалалар да бар. Осыған енді мына тектілер, осы қасиеттілер мейлі ел білушілердің арасында сынап қойсаң қайта көмек жәрдем берсек деп біздің өтінішіміз бар да. Яғни әлде де жүрек ашылады ғой. Әлде де жүрек ашылып біз тоқталып қалмайды ғой. Өткен болашақта да ұрпақ келеді. Біз иә, біз әуелі мына ағылдың кезінде болған хикметті қайттан орнына қоюымыз керек. Құранның үнін ажырататын шынында мынау деген бір керемет нәрсе деген нәрсеге халық соған келу керек мойнын. Сонан кейін енді оны біз көбейтеміз. Сосын жүрек ашуға қазақ халқына әлемнен шейхтар, бүкіл ана керемет ғұламалар келіп кезекке тұратын болады. Сол жүрек ашуға ертең осы отырған еблек прокурор бәріміз, сол ақын жазушылар соған ертең біз кезекке тұратын. Бірақ оның бәрі енді ағылдың кезіндегідей жаппай келген адамның бәрі құрбандығын беріп өткізе бермейді. Енді үлкен емтихан. Ал сол емтиханнан мысалы мен өзім өтіп болған жоқпын да. Енді ойлап көріңізші, мен өзім әлі сол емтиханнан өтіп болған жоқым, ал енді оны ашылатын адамдар қалай болу керек? Ол және оңай емес, оның талабы бар тылсымның. Сондықтан бұл тақуалық деген, ол кәдімгі сен киіміңді, сыртыңды түзеп, бес уақыт намазыңды оқып, тәпсірді жаттап алып, Құранды жаттап алып, жұрттың көзінше керемет болып, әртіс болу емес. Тақуалық ол Құдаймен оңашада, ол Құдаймен оңашада Құдайға жағына бөліп, ал Құдай сенің сен қай уақытын, қалай, не ойладың осының бәрін бақылап тұрады. Әмин.